104 жылы Бургер Кинг ресторандардың бірінде киімсіз, құжатсыз ер адам табылады, оянған күйінде. Ең қызығы, полиция келген кезде ол құжаты жоқ адамның кім екені белгісіз болып шығады. Тіпті ер адам оянғанда ең сорақысы және қорқыныштысы ол өзінің кім екенін, қайдан келгенін түбегейлі ес-түссіз болады. Полиция барынша зерттеу жүргізеді, қолынан келгенше жарнамалар іледі, оны жергілікті телеарнадан көрсетіледі, туысқандарын іздейді. Бірақ өкінішке орай ол адам туралы түбегейлі ақпарат болмайды. Сондықтан да олар оған уақытша құжат жасап, Бенджамин Кайл деген ат қояды. Әлі күнге дейін сол құжатпен жүр. Адам есіне ешқашан түсірген жоқ. Психологтар көп уақыт бойы сол адаммен жұмыс жасайды, қайтадан есіне түсіру үшін. Өкінішке орай ешқандай психолог та оған көмектесе алмайды. Телеарнаның бірінен кәсіпкер оны көріп, жаны ашып, оны өзіне ресторанына ыдыс-шу шығып жұмысқа алған. Қазіргі күнге дейін полиция берген есімімен дәл сол кәсіпкердің жұмысын істеп өмір сүріп келеді.